Шыңғыста соңғы бір аптада сарая сақылдап тұр. Қолайсыз ауа райына қарамай жолға шығып далада қалып жатқандар да бар. Сондай бір топ жолаушы Өскемен, Семей, Павлодар тас жолынан құтқарылды. 15 адам мінген автобус жүріп келе жатып, жағармай қатып тұрып қалған. Жолда қалған жолаушыларға Шыңғыстағы төтенше жағдайлар қызметінің мамандары көмекке келіп, оларды Курчатов қаласына жеткізді. Көмек дер кезінде жеткендіктен ешкімді үсік шалған жоқ. Кезекші бөлімге хабар түскен соң бас аяғы 5 минуттың ішінде біздің өрт сөндіру бөлімінің құтқарушылары 15 адам жолда қалған жерге жетті. Бірден басқа көлікке мінгізіп, Курчатов қаласындағы орта мектепке жеткізді. Қала әкімдігі ыстық тамақпен және уақытша жатар орынмен қамтамасыз етті. Мереке күндері Қарағандыда екі пәтерлі үй өртенді. Өрт сөндірушілердің айтуынша жалын 150 шаршы метр жерді шарпыған. Негізінен өрттің үйдің шатыры қатты зақымданған. Абырой болғанда тұрғындар өрт шыққан бойда далаға шығып үлгерген. Өрт сөндірушілер жалынды 1,5 сағатта толық сөндіріп болды. Ал қос пәтерлі үйде пеш пен мұржа дұрыс орнатылмағандықтан өрт шыққан. Яғни үй иелері қауіпсіздік ережелеріне мүлде мән бермеген. Алматы облысы Бесқайнар ауылында ірі жол апаты болды. Жол талғамайтын көлік әуелі бағанғы қағып, одан соң инерциямен барып газ құбырын бұзып, жеке үйге соғылып тоқтаған. Жол апатының салдарынан көлік жүргізушісі мен тағы бір адам ауыр жарақатпен ауруханаға жеткізілді. Дегенмен көлік тізгіндеген азамат көп ұзамай көз жұмды. Жол апатына қатысты сотқа дейінгі тергеу басталып, сараптама тағайындалды. Өскеменнің дәл орталығында ірі сауда нысаны жанып кетті. Нысанның ішін әуелі қара түтін басқан кезде сатушылар өртті өз бетінше сөндірмек болған. Жалын әбден жайылғанда төтенше жағдай қызметіне хабар берген. Ал тілсіз жаудың шығу себептерін қазір өрт зертханасының мамандары анықтап жатыр. Өрт сөндірушілер кәсіпкерлерге сауда орындарына дабыл қондырғыларын орнатып, түрлі құралдармен жабдықтауды ескертумен келеді. Алайда одан әзірге нәтиже болмай тұр.